Қаланы қопардың да, шайқадың да. Бірақ бақыт таппадың, байқадың ба? Бақыт деген қалаға барған жоқ қой. Бақытты болғың келсе, қайта ауылға. Бақытты біреу едің жалпы адамны. Артығын табамын деп арқаландың. Сен қалаға кеткенде бақыт деген қасында қалған еді қарт анаңның. Бақыт қалған ауылда саман үйде. Қалды ол сол әулеге бала күйде. Бақытыңды іздесең ауылға кел. Бақыт әлі ауылда бар, әрине. Я, бақыт қалаға бармай қалған. Ауылды бақыт қия алмай қалған. Ал сен оны қаладан іздедің ғой. Қарашы, өмір деген қандай жалған. Салмағы сағыныштың ең ауыр ма? Сағынсаң, келсеңші, кел ауылға. Бір жола келмесең де, тым құрыса, келсеңші, тынығуға, демалуға. Таста да жұмысыңды, сауығыңды. Келіп бір қуансаңшы ауылыңды. Көлігіңді көрсету үшін келме, көру үшін кел, елді, бауырыңды. Сені ауыл күтеді, ал асыға. Келе жатқан шығарсың шамасы да, қолыңда бір кәмпитің артық болса, ала кел ауылыңның баласына. Қаладан үй салсаң да хан қасына, ауылыңның үйіндей барма сірә. Бір шекең артық болса ойланбастан, әкеліп қақ ауылыңның ауласына. Ауыл солай, биікте қалу керек. Сол ауылға ерінбей бару керек. Адамның кіндік қаны тамған жерге, маңдайыңның тері де таму керек. Қадірін туған жердің сеніп білші. Елге қарай өзіңді еліктірші. Ештеңе бермесең де ауылыңа сәлем беріп кетуге келіп тұршы.